Өңір басшысы шетелдік қонақтарға оңтүстік Қазақстан облысының инвестициялық мүмкіндіктері мен ауыл шаруашылық саласындағы жетістіктерін және туризм бағытындағы жұмыстарды мәлімдеді. Облыстың халқы көп шоғырланған аймақ екенін алға тартқан әкім ірі уран өндіруші кәсіпорындар мен мұнай өңдеу зауыттары көкөніс пен жеміс кластерінің орталығы болып табылатынын жеткізді. Ташкент пен шекаралас жатқан аудандарда қауын қарбыз өсіріліп, шетелге оның ішінде Германияға экспортталып отырғанын айтты. Сондай-ақ индустрия саласын дамытуда облыс республикада көш бастайды деген хабарлаған әкім өңірде бүгінде 7 индустриалды және 1 экономикалық аймақтың жұмыс істеп тұрғанын атап өтіп, онда жеңіл және ауыр өнеркәсіп орындары мен тоқыма фабрикалар сәтті жұмыс істеп жатқанын мәлімдеді. Өз кезегінде елші Қазақстан мен Франция арасындағы қарым-қатынас жыл сайын дамып келетінін айтып, туризм, индустрия, білім бағыттарында әріптестік орнатуға дайын екенін жеткізді. Сондай-ақ мәртебелі мейман оңтүстік Қазақстанда бірлескен жобаларды жүзеге асыру үшін тығыз байланыс орнату мақсатында Франция дағы түрлі сала мамандарының өкілдерімен арнайы келгенін жеткізді. Барлық сала мамандарын алып келдім. Алда француз тілінің ауқымын арттыруға Транс-Альянс тіл орталығын ашсақ, сіздің білім министрі болғаныңыздан хабарым бар. Осы салада әріптес болып, сіздердің студенттеріңізді Францияда оқыту ұсыныстарымды қабыл алсаңыз дұрыс болар еді. Кездесу барысында Франсис Эттен Қазақстан Франциямен қарым-қатынасты одан әрі нығайту мақсатында барлық жағдайды жасап отырған, яғни бұған дейін виза ұзақтығы 15 күн болса, келер жылдың 1 қаңтарынан бастап 30 күнге ұзартылатынын мәлімдеді. Сонымен қатар ол Францияға қысқа уақытта келуші қазақстандықтар үшін визасыз мүмкіндіктер қарастырылып жатқанын жеткізді. Бір елші бар, тек протокол үшін жұмыс жасаса, енді бірі дос арттырып өз мақсатына жетеді. Мен сізді екінші санатқа қосар едім. Облыс басшысы ретінде барлық ұсыныстарыңызды қолдауға әзірмін. Жиын соңында облыс басшысы Қазақстан мен Франция күндеріне байланысты сол елдің өнерпаздары мен кәсіпкерлерін оңтүстік Қазақстан облысында көргізе келетін және осы күндер аясында француздық тауар өндірушілердің көрмесін ұйымдастыруды ұсынды. Сондай-ақ әкім мектеп пен жоғары оқу орындарының мұғалімдерін аталған елде тәжірибе алмасуға жіберу жайын қарастыратынын айтты. Жұмыс сапары 2 күнге жалғасатын франциялық делегаттарға облыстың инвестициялық мүмкіндіктері таныстырылып, бірқатар туристік және тарихи орындарға инфотур ұйымдастырылады деп жоспарлануда. Рабиға Бақытжанқызы, Антон Семенов, Нарньюс.